Hazreti Адам ата, Hazreti Хауа ана туралы айтып жатқан боласың. Бұл жалпы өмірде әр адам баласы үшін өте маңызды мәселе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Тек мына ағашқа ғана жақындамаңдар, болмаса өз-өзіне қастық еткен залымдардың бірі боласыңдар дедік. Hazreti Адам ата мен Hazreti Хауа екеуі жұмаққа кіріп, қалғандарын жегенмен тек бір ағашқа ғана жақындамаулары, олардың сол жерге уақытша кіргендіктері байқалады. Яғни бір ағашқа жақындамау шектеудің белгісі. Ал шектеу, тыйым салу, яғни бір нәрсенің қарама-қарсы болуы сынақтың белгісі. Ал күн ертең мақшардан соң жұмаққа кіргендер сол жерде мәңгілік мекендеп қалады да, ол жерде ешқандай сынақ болмайды. Өйткені жұмақ сынақтың емес, сынақтан өткендерге берілген мәңгілік бақыттылықтың сый мекені. Ендеше Алла Тағала оларды жер бетінде жібермей тұрып, алдымен жер бетіндегі сынақтан өтсеңдер, осы жерге кіресіңдер деген белгі болса, екінші олардан ыстық пен суыққа толған сан мың түрлі сынақ мекені жер бетіне жіберілуіне өздерінің басты себеп болуы. Ағашқа жақындамаңдар дегені сол ағаштың жемісінен жемеңдер дегені. Басқа бір аятта да, мысалға зинаға уәлә тақрабу зина, яғни зинаға жасамаңдар демейді, зинаға жақындамаңдар деп айтады. Мысалы, кейбір адамдар да бір электр станциясының қоршауына жақындамаңдар, өлесіңдер деп жазып қояды. Оған жақындаған әрине өлмейді. Соның ішіне кіріп тоқ ұстағандар өледі. Зинаға жақындау адамды соған итермелейді. Ендеше ағашқа жақындап, оның саясын ғана паналағанды, соның жемісін жеуге жетелейді. Бірақ бұл жерде сол бір жемісін жесе өзіне қастық жасаттыратын ол қандай ағаш және нендей жеміс? Бір ойлап көрдіңіз ба? Бұл туралы ғалымдарға қарасақ көптеген деректер бар. Алла Тағала Құранда мұның қандай ағаш екенін айтпаған. Неге? Өйткені оның қандай ағаш болғандығын емес, мәселе Алланың оған жақындама деп бұйрық бергенінде жатыр. Мысалы, Алла Тағала арақты, шарапты Алла Тағала бізге харам қылды. Бірақ біреулер оның да кейбір пайдалары бар деп пікір білдіріп жатса, онда оның сынақтан сүрінгені. Басты мәселе Хақ Тағаланың тыйым салғанында болып тұр. Тыйым салған нәрсенің бізге пайдалы ма, зиян ба, ол жағы бізді қызықтырмайды. Бізді қызықтыратын мәселе не? Ол Алланың тыйым салғанына жақындамау арқылы оның ризалығын алу. Сол жердегі ағаштың алма ағашы, алмұрт ағашы, тағы басқа деген көзқарастар көп. Ал бірақ әмір біреу. Біз әр түрлі қарама-қайшы пікірлердің емес, Алланың әмірінің айналасында бірігуіміз керек. Ендеше өмірде де тыйым салған нәрселерді талқылаймыз деп жүріп, Алланың әмірін ұмыт кетпеуіміз керек. Бірақ мына дүниеде біз өкінішке қарай көбінесе Алланың әмірін емес, осындай әртүрлі көзқарастарға біз бөлініп кетіп жатамыз. Сол көзқарастарды Алланың әмірі секілді санап кетеміз. Біз өзіміздің әртүрлі қарама-қайшылық пікірлерімізде емес, ол мейлі мәзһаб болсын, ол мейлі ақидалық болсын, ол мейлі мына өмірдегі әртүрлі діни мәселелер болсын, бұлардың бәрінде мына адамның айтқан дұрыс, мына адамның айтқан дұрыс емес. Бұның негізінде біз Алланың әмірінің айналасында бірігуіміз қажет. Сол секілді бұл ағаштың ерекшелігі де Адам ата мен Хауа ананың бақыты мен сол бақытының бұзылуына себеп болуы.
Одан өзге қандай жеміс екендігін зерттеп ой жүгірту Алланың құзырында бізге берер пәлендей сауап та пайда да жоқ. Дей тұрсақ та, осы жерде оның қандай жеміс екендігіне қатысты пікірлерді айта кетелік. Әуелгісі оның бидай немесе бидайдың масағы екенін айтады. Екінші інжір ағаш, үшінші ілім ағаш, төртінші құрма ағаш, басқа да түрлерін айтқандар бар. Бұлардан бөлек кейбір ғалымдар бұл ағашты кәдімгі ағаш емес, нәсіл ағашы екенін айтады. Қазақ тілінде де аш-шажара шежіре деген сөз бар. Яғни аяттағы шажара қазақша шежіре дейді, мұны тікелей шежіре. Ата баба нәсіл ұрпақ деген білдіреді. Біздің қазақ осыны өте керемет білген. Шежіреңді білесің бе деу арқылы осыны меңзеп отыр. Яғни осы мағына бойынша Алла Тағала ол екеуінің жұмақта қалағанын ішіп жеп, ол жердің рақатын көріңдер. Бірақ бір-бірлеріңе жақындаушы болмаңдар. Өйткені бір-біріне жақындау ұрпақтың дүниеге келуіне себеп болады. Ал жұмақ болса, бала көтеріп, жұмаққа сәби келіп, балалы шағалы болатын жер емес. Балалы сәбилі болу қосылған жұптың өмірдегі ең басты сынақтардың бірі. Кахф сүресінде әл-мәл уәл-бануна зинатул хаяти дүния. Мал, мүлік пен бала-шаға дүние өмірінің әшекейлері деп айтылады. Яғни балалы шағалы болу, олардың қызығы мен шыжығын көру жұмақ әшекейлерінен емес. Міне олардың бір-бірлеріне жақындап Хауа-ананың жүкті болуы, олардың жер бетіндегі сынақтардың басталғандарының белгісі. Ендеше олар қайтқан жағдайда жер бетіне түсулері қажет. Олардың осы әрекетіне Ағраб сүресіндегі мына аят дәлел болуы мүмкін. فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. Осы кезде екеуі де содан жеді. فأكلا منها فبدت لهما. Сонда екеуінің де ұятты жерлері өздеріне көрінді. سوآتهما وطفقا. Олар дереу жұмақ жапырақтарын жабыстыра бастады. Яхсифани алейхима мин варақил жанна. Ибн Аббастан келген бір дерек бойынша олардың ұятты жерлері нұрмен жабылды. Бір-бірлеріне жақындаған соң сол жұмақ жабуы сейіліп жоғалып кетті. Яғни осы аяттағы айтпақ болған дәлеліміз ол екеуінің сол жемістен жеген соң ұятты жерлерінің көрінуі. Жоғарыда айтқан бір деректе де олардың киімдері нұрдан деп айтылған болатын. Әбілесте оны азғырған кезде فَوَسَّوَسَ إِلَيْهِ الشَّيْطَانُ قَالَ يَا آدَمُ هَلْ أَدُلُّكَ عَلَى شَجَرَةِ الْخُلْدِ وَالْمُلْكِ لَا يَبْلَى. Осы мәселе жалпы адамның, әрбір адамның, осы уағызы тыңдап отырған, дәрісті тыңдап отырған әр адамның өміріне ең басты керек нәрсе. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد والملك لا يبلى. سبحان الله. على شجرة الخلد والملك لا يبلى. Ақыр соңында шайтан оны азғырып, ей адам, саған мәңгілік ағашы мен мәңгілік мызғымайтын құламас бір патшалық көрсетейін бе дейді. Шажаратул хулд деп отырғанда мәңгілік бітпейтін ағаш деген сөз. Ол мүлк кәдімгі билік, лә ебілә, бітпейтін билік. Яғни адамға керек екі нәрсе бар екен. Бірінші мәңгілік ағаш, оның жемісін жеген Әбілқайыр ішкен секілді адам мәңгілік ғұмыр кешпек. Екінші мәңгілік патшалық. Осы бір екі сезім әлі күнге дейін адамзаттың бойында бар. Мынау әрбір адамның, қазіргі тыңдап отырған әр адамның осы бойында осы бар. Қай пендеден саған 100 мың жыл бақытты өмір немесе мәңгілік бақытсыз ғұмыр берілсе, сен қайсың таңдар едің десе, ол ойланбастан мәңгілік өмір дейді.
Сол мәңгілік өмір үшін пенде не болса да барады. Тіпті қазіргі адамзаттың киноларын қарасаңыз, осыны байқайсыз. Бірі жақсы жол арқылы абыл хаят іздеп мәңгілік өмір сүргісі келеді. Енді бірі адамның қанын ішу арқылы вампирлік жолмен мәңгі өмір сүргісі келеді. Ендеше пенденің бойында адам атасынан қалған патшалық, адам баласы мансапқа құмар. Сол мансапқа бір жетсе, алдымен өмір бақи қалып қоятындай соның қызығын көреді. Сосын сол мансап пен тақтан айырылып қалмас үшін бәріне де барады. Тарихта тағы үшін, өзінің тағы үшін патшалардың тіпті өз баласы мен бауырларының да жанын қиғандарына куә боламыз. Міне Әбілес лағнатуллахи адам ата балшықтан жаралып жатқан кезде оның осындай ең осал екі жерін жақсы білген. Әрине адамның көне жасауы мүмкін емес. Ол өзінің деңгейінде қателік жасады. Оған халифат берілген еді. Ол осыны мәңгілік ұстасам деген ізгі тілек етті. Осы екі нәрсе адамның табиғатында бар еді. Адам өзінің адами табиғатын көрсетті. Хазірет адам өзінің адами табиғатын көрсетті. Ол не? Халифалық. Халифа болып мәңгі бақи Алланы таныту. Ал мұның ұрпаққа не қатысы бар десеңіз, ұрпақ пен шежіре мәңгіліктің бір нышаны. Қандай патша болса да өз ұрпағының көп болуын және ұрпақтан ұрпаққа жалғасуын қалайды. Тіпті сол жемісті бидай, інжір, алма десек те қателеспейміз. Ең бастысы сол жемістердің адамның әлгі айтқан сезімдеріне түрткі болатын негізгі нәрселер. Ал адам халифаттан көрсету үшін жер деген сынақ мекеніне түсу үшін, мәңгілік бақытты ғұмыр кешу үшін де сол сынақтан сүрінбей өту керек. Олай болса, не болса да сол жеген нәрселер жер бетінің сынағында дүниелік және сол дүниеге деген сүйіспеншілікті тудыратын нәрселер. Пайғамбарымыз бір хадисінде хуббу дуния рәсу күллі хатия дейді. Хуббу дуния рәсу күллі хатия. Дүниеге деген сүйіспеншілік әрбір қателіктің басы дейді. Яғни сол ағаш дүниенің шекарасы. Сол шекараға Әбілес жақындатып оны боздырды. Фатакуна миназ залимин. Болмаса залымдардың бірі боласыңдар. Яғни өз-өзін жамандық қастық еткендердің қатарында боласыңдар. Тақа сүресінде «Уалақад ахидна иля Адама мин қабл фанасия уалам нажид лаху азма». Ант етейік, біз бұдан бұрын адамнан серт алған едік. Бірақ ол ұмытып кетті деп айтылады. Яғни адам баласының табиғатында ұмыту бар. Адам ата оның үстіне Әбілестің өзіне сәжде етпегенін ұмытып, оның насихатына көңіл болып, сеніп те қалған еді. Енді оны қалай сендірді десе, бір деректі айтады. Ол Әбілес Алланың атымен ант етті. Адам осыған сеніп қалды дейді. Міне осылайша адам баласы алданды, оның балалары да алданды. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedi ve alelihi ve sahbihi ecmaîn.